Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды қаласының жұртын тұрғын үйлердің маңында жайлаған жылқылар әбден мезі қылды. Теміртау қаласында құрылыс материалдарын шығаратын жаңа зауыт ашылды. Өндіріс ошағы жылына 150 мың шаршы метр газоблок дайындауға қауқарлы. Казахи КВН командасы Астана қаласында өткен жазғы кубок ойында жеңіп алған ақшалай сыйақыларын қарағандылық Нияз Сүндетәлиевке бермекші. Қарағанды қаласының жұртын тұрғын үйлердің маңайында жайылатын жылқылар әбден мезі қылған. Халық үйір-үйірімен жүретін аттардан әсіресе балалар зардап шегеді ме деп алаңдайды. Жылқылар жайылып жүрген бұл ауыл емес, Қарағандының шетіндегі Октябрь ауданы. Тұрғындар келеңсіз жағдайдың бір жарым айдан бері қайталанып келе жатқанын айтады. Ауланы ластап, көшедегі гүлдерді таптағаннан бұрын есік алдында ойнап жүрген бүлдіршіндерді тістеп, теуіп жібереді ме деп қорқады жұрт. Өйткені көше кезген төрт түлік қожайынның қарауынсыз жүреді екен. Шыдамы шегіне жеткен тұрғындар аттардың емін еркін жүргенін бейне камераға түсіріп әлеуметтік желіге салып жіберген. Енді наразы халық полиция бөліміне шағымдануға бел буып отыр. Знаю, но тут же много частных. Олар барлық жерде жүреді, балалар оларға тамақ береді. Ал сол кезде егер тістеп алса, кім жауап береді? Дети стороной. Кімнің жылқылары екені белгісіз, жалғыз өздері жүреді. Есік алдында көліктер тұрады, ең бастысы балалар жүреді ғой. Оларды қуамыз, бірақ ертеңгі күні қайта келеді. Бірақ полиция бөліміндегілер қараусыз жүрген аттардың қожайынын тек айыппұл төлеуге міндеттей аламыз дейді. Оның өзінде әуелі төрт түліктің иесіне алғашқы ескерту жасалады екен. Ал жылқыларға арналған айыппұл тұрағы Қарағанды облысында жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал кеше қаламызда эвакуатор көлігі орта жастағы әйел адамды қағып кетті. Жол көлік оқиғасы кеше кешкісін Тайыр сауда үйінің маңындағы жаяу жүргіншілер жолағының бойында орын алған. Оқиға куәгерлерінің айтуынша эвакуатор жүргізуші жолдан өтіп бара жатқан бір топ адамның соңындағы әйелді байқамай қалған. Оқиға орнында түсірілген мына бейне жазбадан зардап шегушінің ауыр жүк көлігінің астында қалып қойғандығын анық көруге болады. Эвакуатордың алдыңғы дөңгелектері әйел адамды бірақ басып өткен. Куәгерлер көлік иесіне барынша айғайлап тоқтатқанымен жүргізуші естімегендігін айтады. Зардап шегуші тез арада Мақажанов атындағы ауруханаға жеткізіліп, ота жасалған. Ақ халаттылар жамбас және жілік сүйектері сынған науқастың жағдайы ауыр деп отыр. Бүгінде жансақтау бөлімінде жатқан әйел адамға әлі тағы ота жасалады деп күтілуде. Көлік оқиғасы бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша іс қозғалды. Қарағанды облысында құрылыс материалдарын шығаратын жаңа зауыт ашылды. Кәсіпорынды іске қосу рәсіміне аймақ басшысы Ерлан Қошанов қатысты. Теміртау қаласында бой көтерген кәсіпорын жылына 150 мың шаршы метр газоблок дайындауға қауқарлы. Құрылысқа аса қажетті өнім шығаратын зауыт ашылу салтанатынан кейін жұмысын бастап кетті. Бағасы арзан жылу сақтағыш кірпіште недәуір жеңіл газоблоктар құрылыс саласына таптыра бермейтін бірегей өнімдердің бірі. Бұрындырақ көрші елдерден тасымалданатын газоблок енді біздің аймақта да шығарылатын болады. Астана күні қарсаңына жұмысын бастаған қаз газоблок кәсіпорнының ашылуына қатысқан аймақ басшысы Ерлан Қошанов зауыттың жұмысына сәттілік тіледі. Елбасымыз құрылыс саласы бүкіл экономикамыздың, отандық экономикамыздың дамуының үлкен қозғаушы күшіне айналу керек деген сөзі бар. Бүгін сол елбасының тапсырмасының нақты орындалуының тағы да бір көрінісін көріп отырмыз. Мен осы құрылысты салуға қатысқан азаматтардың барлығына үлкен рахметімді айтқым келеді. Жаңа кәсіпорынның акционерлерінің бірі белгілі саясаткер Болат Әбілов. Құрылтайшы теңдесі жоқ газоблок зауытының алғашқысы Қарағанды облысында ашылғанына қуанышты екенін жеткізді. Қарағанды өндіріс аймағы деп тегін айтылмаған. Соңғы жылдарда бұл өңірде көптеген ірі кәсіпорында жұмысын сәтті жүзеге асырып жатыр. Бүгін міне осы дәстүрдің жалғасы ретінде құрылыс материалдарын шығаратын Қазгазоблок кәсіпорны ашылғалы отыр. Бұл бір адамның қолынан келетін шаруа емес. Бізге қолдау көрсеткен облыс әкімі мен басқа да тұлғаларға алғысымды айтамын. Ашылу салтанатының ресми рәсімінен соң Қарағанды облыс әкімі Ерлан Қошанов пен зауыттың бас акционері Болат Әбілов кәсіпорынды іске қосты.
Айта кетейік, жалпы Қазақстан бойынша газоблок дайындайтын 6 зауыт қана жұмыс істейді. Ал Теміртауда ашылған бұл кәсіпорынның бір ерекшелігі қолданылатын барлық технологиялар соңғы үлгіде. Соның нәтижесінде газоблок жасауға қолданылатын топырақ құрамындағы кварц мөлшері 86%-ға жетіп отыр. Ал басқа өндіріс ошақтарындағы бұл көрсеткіш 50-55%-ді ғана құрайды. Тиісінше шығарылған өнімдердің салмағы жеңіл, дыбыс шығармайтын жылу сақтағыштық қасиеттері артқан. Бағасы да шетел нарығынан әлде қайда төмен. Ал өндіріске қажетті шикізаттың барлығы жергілікті кәсіпорындардан сатылып алынатын болады. Первая пробная партия газоблок уже будет произведена сегодня. Міне бүгін зауытымыздың алғашқы тәжірибелік өнімін шығаратын боламыз. Жалпы зауыттың қуаты күніне 500 куб, жылына 15 мың куб өнім шығаралады. Алдымен біз Қарағанды өңірін құрылыс компанияларын қамтып, содан кейін ғана республика көлеміне шығу жоспары бар. Қазірдің өзінде ірі компаниялармен келісімшарт жасалып қойды. Енді зауыт толық күшіне кірсе, сауда нарығын түгелдей қамтимыз. Мереке қарсаңда ашылған бұл зауыт алғашқы өнімдерін шығаруды бүгіннен ақ бастап кетті. Құрылыс саласын теңдессіз өнімдермен қатар жергілікті 100 адамды жұмыспен қамтып отырған кәсіпорын алдағы уақытта толық қуатта жұмыс істеп, республика нарығын толық қамтиды деп күтілуде. Жанайдар Мекен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин боксынан Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері Александр Стрельниковпен кездесті. Атақты жаттықтырушы олимпиада чемпионы қазіргі мәжіліс депутаты Серік Сәпиевтің бапкері болған. Айта кетейік, мәжілістегі қабылдау Александр Стрельниковтың 60 жылдық мерейтойы қарсаңында ұйымдастырылды. Кездесу барысында Нұрлан Зайроллаұлы алдымен бапкерді мерейтойымен құттықтап, еліміздің спорт саласына қосқан үлесі үшін алғысын білдірді. Сондай-ақ мәжіліс спикері елбасының салиқалы саясатының арқасында Қазақстанда спорт саласы аз уақыт ішінде едәуір жетістікке жеткенін, оның ішінде әлем мойындап отырған біздің бокс мектебінің жоғары деңгейде екенін айрықша атап өтті. Александр Стрельников та мемлекет тарапынан елеусіз қалмағанына алғысын білдіріп, алдағы жоспарларымен бөлісті. Вы знаете, Нұрсұлтан Абишевич очень большое внимание уделяет развитию физической культуры и спорта. Өздеріңіз білесіздер, қазір елбасымыз Нұрсұлтан Абишұлы спорт саласын дамытуға айрықша көңіл бөліп отыр. Оның бірден-бір дәлелі Қазақстандағы әлемде жоқ спорт сарайлары мен дайындық базаларын айтуға болады. Соған сай сіз сияқты тәжірибелі бапкерлердің арқасында талай саңлақтарымыз биік тұғырлардан көрінуде. Мерейтойыңыз құтты болсын. Әлі талай чемпиондар күтеміз сізден. Мы стараемся. Маған құрмет көрсеткен сіздерге алғысым шексіз. Аман болсақ әлі де мықты-мықты спортшылар дайындап шығарамыз. Көк туымыз тек бірінші тұғырлардан ғана көріне берсін. Ал Қазақи КВН командасы Астана қаласында өткен жазғы кубок ойынында жеңіп алған ақшалай сыйақыларын толығымен қарағандылық Нияз Сүндетәлиевке бермекші. Еске сала кетейік, 27 жастағы жігіт осыдан 5 жыл бұрын 4-ші қабаттан құлап мүгедектік арбасынан танылған болатын. Алдағы уақытта команда мүшелері Қарағандыға арнайы келіп, қаражатты Ниязға өздері табыстауды жоспарлап отыр. Сал ауруына шалдыққан қарағандылық 27 жастағы Нияз Сүндетәлиев осыдан 5 жыл бұрын 4-ші қабаттан құлап кетіп, төсекке таңылған болатын. Тура сол кезде ота жасау үшін 2 жыл күту керектігін айтқан ақхалаттылар. Осы уақыт аралығында ем-домына жиналған 5,5 миллион теңгені Нияз өзіне емес, өзгелердің емі үшін Аружан Сайының қайырымдылық қорына аударған болатын. Для лечения тяжело больной девочки. Былтырғы жылы ақпан айында бар жинаған ақшамды 1,5 жыл бойы қатты науқастанып жатқан кішкентай қыз баланы ем домына бердім. Ол кезде науқас бала шетелде емделіп жатқан болатын. Нияздың өзгеге жасаған сыйы өзіне қайтып келді. Биылғы жылғы жазғы кубок КВН ойынында жеңімпаз атанған Қазахи командасының барлық мүшелері ақылдаса келе жүлдеге тігілген 400 мың рубльді Нияздың еміне беруге шешім қабылдаған. Тіпті Қарағандыға келіп, Ниязға өз қолдарымен табыстауды да жоспарлап отыр. Мы передадим человеку, которого считаем героем. Это біз барлығымыз ойлана келе жеңген ақшалай сыйымызды қарағандылық мүмкіндігі шектеулі жан Нияз Сүндетәлиевке беруді жөн санадық. Біз үшін Нияз жомарт, батыл жан. Себебі өз ауыр дертке шалдықса да, емделуіне жиналған барлық ақшаны басқа бір науқастанып жатқан балаға беруін ерлік деп санаймыз. Ондай адамдар бұл өмірде аз. Осы бір айдың ішінде аталмыш қаражатты ресейлік банк бізге аудару керек. Содан соң біз барлығымыз ақшаны Ниязға табыстамақшымыз. Қуанышты хабарды Ниязға кеше ғана Астана қаласында тұратын досы жеткізіпті. Жолдасының айтуынша, Қазахи көңілді тапқырлар командасы баспасөз конференциясында бір ауыздан жеңіп алған ақшалай жүлдесін қарағандылық Нияз Сүндетәлиевке беретінін айтқан. Мұны естіген Нияз өмір деген бумеранг секілді дейді. Себебі әрбір жасаған жақсылығың да жамандығың өзіңе қайтып келер анық. Сондықтан мейлінше жомарттық жасап көмектесуге ұмтылуды шақырады. Это, конечно, было для меня шоком. Бұл қуанышты жаңалықты естігенде есеңгіреп қалдым. Мен үшін тосынан
келген сидесен болады. Куанышымда шек жоқ. Сөзімен айтып жеткізу мүмкін емес. Кеше кешкісін ғаламторға кіріп, әлеуметтік желілердегі жеке парақшаларыма куанышымды жаздым. Онда адамдардың жасаған қайырымдылығы бірде болмаса, бірде бумеранг секілді қайта айналып келетіндігін айттым. Шынымен де солай екен. Науқастанып жатқан адамдарға айтарым, үміт үзбендер, дертті жеңуге тырысындар деген келеді. Әрине, осындай игі істер әр жарымжан адамға күш-жігер, жанына жылулық сыйлайды. Я, осындай жандарға қайырымдылық жасау, олардың өмірге деген құлшынысын арттырып, бойындағы дертімен күресуіне күш-жігер сыйлайтыны сөзсіз. Анар Қанатқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші, Қарағанды телеарнасы. Бүгін Балкин ана мешітінде 20-ға жуық бала Құран сүрелерін жатқа айтудан сынға түсті. Дәстүрлі шара Ростовка ауылындағы мешітте ұйымдастырылды. Облыс деңгейінде өткізілген байқауға Жезқазған қаласы мен Жанарқа аудандарынан да қатысушылар келген. Әли Ермек жарысқа қатысушылардың бірі, айтуынша есіпілгелі Құранды оқып келеді. Бүгінде Әли 20 шақты сүрені жатқа білетін көрінеді. 11 жастағы жеткінші аталмыш жарысқа екінші мәрте қатысуда. Өткен жылы Астана қаласында ұйымдастырылған Құран оқу сайысынан бірінші орынға ие болған. Бүгінде жүлделі орынға қол жеткізуге ниетті. Ниеттім. Біз дайындалу көп дайындалдық. Тан намаздан кейін, бесіне намаздан кейін, екінті намаздан кейін дайындалдық. Әдеттегідей игі шара Құран оқудан басталды. Қатысушылардың реттік саны жеребе бойынша анықталған болатын. Ұйымдастырушылардың сөздерінше аталмыш шараның басты мақсаты жасөспірімдер арасында Құранға деген махаббатты ояту. Облыс көлемінде ұйымдастырылған сайысқа 13 жасқа дейінгі балалар қатысты. Байқаудың шарты бойынша әр қатысушы Құранды дұрыс оқылуы мен жатқа айту бойынша сынға түсті. Жергілікті осы Балкин ана мешіті өзі 7 шәкірт тәрбиелеп отыр екен осы жердің имамы. Қазір қатысушылардың саны 20-ға жуық болып отыр. Алла қаласа, енді осы шәкірттердің арасынан әділ қазылар алқасы бір әділ өзінің шешімін тауып, Алла қаласа, бірінші, екінші, үшінші орында береміз. Құран жарысы Балкин ана мешіті мен Қарағанды облыстық мешітінің жастар ісі бөлімі ұйымдастыруымен өткен болатын. Сайыстың жүлде қоры бойынша бірінші орынға 50 мың теңге, екінші орынға 30 мың және үшіншіге 20 мың теңге сыйақы тарту етілді. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші, Қарағанды телеарнасы. Биыл елордамыз Астана қаласы 19-шы туған күнін тойлауды. Әсем қала жыл сайын көркейіп, өсіп келеді. Елордамыз кез келген мемлекеттің астанасымен бәсекеге түсе алатын дәрежеге жетті. Астана күні қарсаңында қаламызда мерекелік шаралар легі басталып кетті. Шаһарымызда Арман қала Астана атты мерекелік бағдарлама, киіз үй лайф жобасы, түрлі спорттық жарыстар өтуде. Бұл тек мерекенің бастамасы. Қарағандылықтар Астана күнін қалай тойламақшы? Келесі бейнематериалдан тамашалай аласыздар. Астана күні қарсаңында мерекелік шаралар легі Қазақстанның жүрегі Астана атты арт-фестивальден бастау алады. Фестиваль қаламыздың орталық саябақтар алаңында өтеді. Дәл осы күні Арман қала Астана мерекелік бағдарламасы саябақ жағажайында ұйымдастырылады деп күтілуде. Елордамыздың туған күн тойлаудан Октябрь ауданының тұрғындары да қалысар емес. Майқұдық мәдениет сарайында жарқыра жайна Астана атты театрланған қойылым болады. Сондай-ақ Восток 2 ықшам ауданында Мен тұратын ауыл атты концерттік бағдарламасы өтеді. Масштабы это международная выставка Экспо. Елордамыз Астана жыл сайын көркейіп келеді. Әр күн сайын алып ғимараттар бой көтеріп, еліміздің жүрегі жанданып келеді. Бүгінгі таңда Экспо 2017 халықаралық көрмесі жайында білмейтін жан жоқ шығар. Әлемнің түкпір-түкпірінен біздің ел Елімізде өтіп жатқан көрмеге келушілер өте көп. Барша халықты мерекемен құттықтап, орталық саябақта өтетін арт-фестивальге, сондай-ақ өзге де мерекелік шараларға шақырамыз. Мереке күндері қарағандылықтар 4 күн бойы демалатын болады. Ал синоптиктер бұл күндері ауа райында күрт өзгерістер болатындығын ескертеді. Қазгидромет мамандары Қарағанды облысында термометр бағаны 40 градусқа дейін көтерілуі мүмкін дейді. Аптап ыстық болғандықтан қала тұрғындары мен қонақтарына ыстықта сақтық ережелерін ұстануды ескертті. Қарағанды облысы бойынша күндіз қатты ыстық болады. 40 градусқа дейін облыстың оңтүстік бөлігінде ыстық көтеріледі деп күтілуде. Күн райы құбылмалы, арасында өткінші жаңбыр жауады. Күн қатты сыйтын болғандықтан тұрғындарға абай болуларын ескертеміз. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан тұрғындар мерекені көңілді атап өтуді жоспарлап отыр. Қала жұртшылығына 10-нан астам үрлі ұсақты мәдени шаралар ұсынылады. Түрлі ойындар мен викториналар, әрине ең бастысы концерттік бағдарламалар өтеді. Бұл күні спорттық жарыстарда назардан тыс қалдырылмайды.
Таяжан Ералы қызы, Жасулан Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда шағын футболдан генерал-майор Нұрлан Рахимберлинді еске алуға арналған турнир басталды. 5-ші мәрте жалауын көтерген Аладоп бәсекесіне облыс бойынша ішкі істер құрылымдарынан 14 команда күш сынасатын болады. Дәстүрге айналған шағын футбол бәсекесінің ашылу күні 5-ші шілде, яғни Нұрлан Рахымберлиннің туған күніне орай ұйымдастырылды. Турнирдің ашылу салтанатына қатысқан ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров турнирге белсене қатысқан командаларға алғысын білдіріп, жарыс жолында сәттілік тіледі. Құрметті жарысқа қатысушылар, бүгін біз полиция генерал-майоры Нұрлан армиялы Рахымберлинді еске алуға арналған шағын футболдан 5-ші дәстүрлі турнирін ашқалы отырмыз. Барлық қатысушыларға сәттілік жарқын жеңістер тілеймін. Аталмыш спорт бәсекесін ұйымдастыруға атсалысып жүрген генерал-майор Нұрлан Рахымберлиннің достары мен әріптестері де турнирдің деңгейі жыл сайын артып келе жатқандығын айтады. 5-ші турнирді мини-футболдан өткізіп жатырмыз. Осы жарыста 14 команда қатынасып жатыр. Енді Алланың арқасында бұл турнирді ең үздік команда жеңсін. Жақсылық тілеймін халыққа, амандық тілеймін, бақыт тілеймін. Биылғы жарысқа аймағымыздың түкпір-түкпірінен 14 команда қатысуға өтініш берген, оның ішінде ішкі істер органдарымен қатар өрт сөндірушілер, құтқарушылар, әділет департаменті мен ұлттық қауіпсіздіктің командалары бар. Әр жыл сайын осы турнирге тұрақты қатысатын облыстық төтенше жағдайлар департаментінің командасы биыл жоғарғы дайындықпен келіпті. 2 айдан астам уақыт жаттыққан команда өкілдері биыл жүлделі орыннан үмітті екендігін айтады. Турнир мы знаем, что проводится ежегодно. Бұл турнирдің жыл сайын өтетінін білеміз. Сондықтан дайындықты 1-2 ай бұрын бастап кетеміз. Биылғы турнирге әкелген командамыз бірыңғай жастардан құралған. Дайындығымыз жақсы. Енді ыңғайлы қарсыластар кездессе, жүлделі орындардан көрінеміз деп ойлаймын. Айта кетейік, шағын футбол бәсекесі 2 күн бойы өтетін болады. Финалдық бәсекеде үздік деп танылған командаларға бағалы сыйлықтар табысталмақ. Сондай-ақ, биылғы жылы турнир барысында ең үздік ойыншы, үздік қақпашы, ең көп гол соғушы номинациялары бойынша да жекелей ойыншыларға сыйлықтар қарастырылған. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі келіптік ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, арнамыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүріңіздер.